Ал Украина үкіметі жаңа оқу жылының мерзімін бекітті. Қыркүйектен бастап Украина оқушылары мектепке барып оқиды. Алайда оқу ордасында білім алу қауіпті болса, сабақ онлайн форматқа көшірілмек. Киевтен Аида Қыдырбай баяндайды. Мы киевские школьники, мы очень хотим в школу, но в связи с этими событиями ничего еще не знаем, как будет получаться. Ну, бомбоубежище есть, да? Да, все есть, все там подготовлено. Украина білім және ғылым министрлігінің мәліметі бойынша бұл 400 мыңға жуық оқушы мектепке келуі тиіс. Алайда елдегі қиын жағдай оқу бағдарламасына айтарлықтай өзгеріс енгізді. Ең алдымен оқуды офлайн форматта өткізу үшін оқу ордасы сапалы жертөлемен жарақталуы тиіс. Егер мектептің мұндай мүмкіндігі жоқ болса, оқушыларға сабақ онлайн форматта ұйымдастырылады. Қазір күні Киевтегі 422 мектептің техникалық жағдайы тексеріліп жатыр. Дабыл кезінде бомбадан тығылатын баспанада автономды желдеткіш, екі есік, су және дәрі-дәрмек міндетті түрде болуы тиіс. Возможно, еще один вариант, что несколько смен. Екі ауысымен оқу жағы да қарастырылып жатыр. Бастауш сыныптары түске дейін, жоғары сынып түстен кейін. Өйткені бір мектептің мыңдаған оқушысы бір мезетте жертөлеге сыймайды. Возможно, такое обучение, что это будет через день. Бізге күнара оқу бағдарламасы ұсынылып жатыр. Өйткені Киевте жағдай тұрақталып, шетелге қашқан оқушылар біртіндеп келе бастаған. Бала саны көп, сондықтан бір сыныптың жарты оқушылары бір, келесі жартысы екінші күн оқуы мүмкін. Жағдай қиындай түссе, оқуды онлайн жалғастырамыз. Орта мектеп пен балабақша үшін оқу жылы 1 қыркүйектен басталса, университет тәлімгерлеріне үкімет дәрісті 15 тамызда бастап кетуге кеңес береді. Өйткені университетте оқушы саны әлдеқайда көп, сондықтан бір мезетте жаппай жертөлеге түсу қиындық туғызары сөзсіз. Оның үстіне қыстың да қалай болатыны белгісіз. Оқуды ертерек бастап, қыстық демалысты бір айға дейін ұзарту жағы да қарастырылып жатыр. Очное обучение, дистанционное. Оқу жылында бізге 4 нұсқа ұсынылды. Офлайн, онлайн ауысыммен оқу және уақытын өзгертіп оқу. Әр мектеп балабақша және институт өзіне қалағанын таңдап алады. Балабақшада бала аз, сондықтан оған офлайн форматы ыңғайлы болуы мүмкін. Университеттегі жағдай мүлдем бөлек. Украина президент әкімшілігінің мәліметі бойынша 5 ай бойы жалғасып келетін қарулы қақтығыс кезінде орыс әскерлері ел аумағындағы мектеп пен балабақшаның 20%-ын зақымдаған. Қазіргі уақытта Украинаға қарасты облыстардың оқу ордаларын қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Биыл оқу бағдарламасына да айтарлықтай өзгеріс енгізілді. Мәселен, отандық қорғау пәнінде жоғары сынып оқушылары мина сияқты жарылғыш затты қалай залалсыздандыру керек екенін үйренетін болады. Дей тұрғанмен оқу жылын әлі де қауіпті деп қарайтын ата-аналар қауымында баршылық. Оларға онлайн форматтағы оқу қосымша ұсынылмақ. Аида Қыдырбай, Киевтен.